Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala nebina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Kımbatlı balalar, biz tağı da mine Allah'ın mirimmen, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin ömür bayanımen, onun adamgerçilik sifatlarımen, onun özündük tuma sifatlarımen tanısu meclislerimizde, sabahlarımızda odan ara жалғастырамыз. Әлхамдулла, бізді осы жиналыстарға жинаған Раббымызға, осы жерде жиналып Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның өмір баянын үйренуге мүмкіндік берген бізге Алла Тағалаға көп-көп шүкіршілігімізді білдіреміз. Не үшін? Өйткені білім, бұл шариғи білім, бұл пайғамбарлардың мирасы. Пайғамбарлар олар алтында, күмісте, дүниеде, мал мүлікте мирас етіп қалдырмайды. Тіпті өздерінің балаларына да, ұрпақтарына да. Бірақ олар шариғи білім қалдырады. Және кім сол білімге, сол білімнен әлдебір үлес алса, сол пайғамбарлардың мирасынан үлес алған болады. Сендер осы мәжіліске келген кезде сосын соны сезініп, әрбір келген мәжілістеріңде Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның мирасынан үлес алуды маған нәсіп ет деп дұға етіп келулерің керек. Алдыңғы сабағымызда біз сол сүйікті Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның өзін өзі мен Мухаммадпын, мен Аллаһтың құлымын және мен оның елшісімін және мен адамдар мені Аллаһ мені қойған орнымнан артық көтергенін қаламаймын деді. Яғни мысалы алатын болса, христиандар Иса пайғамбарды олар Құдайдың баласы, өзі Құдай деп олар сенеді. Біз пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламды Аллаһтың құлы дейміз және оның елшісі деп айтамыз. Әрі біз Иса алейхиссаламды да пайғамбар дейміз, ол Аллаһтың құлы, әрі елшісі дейміз және біз барлық пайғамбарларға иман келтіреміз. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның сипатынан тағы да Аллах Тағала оны өзіне ең сүйіктісі етіп таңдап алғаны. Жалпы халил деген сөз араб тілінде, хулла деген сөз, ол жақсы көрудің ең жоғары шыңын білдіреді. Түсінді ме? Яғни біреуге халил болу деген сөз, біреудің халилі болу деген сөз, ол оның ең сүйікті жақыны болу деген сөз. Алла Тағала тек екі адамды ғана өзіне халил етіп таңдап алды. Олар кім? Біріншісі Ибрахим алейхиссалам. Аллаһтың халилі. Аллаһтың ең сүйіктісі. Екіншісі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам. Бұны біз дәлел қайда бұған? Өйткені пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның өзі бізге İnna Allaha ittahazani halilan kama ittahaza Ibrahima halilan dedi. Rasında Allah meni özünün süyüktüsü etip tangdap aldı dedi. Ol İbrahim'de özünün süyüktüsü etip tangdap algandai dedi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin endi denesinin sifatına köşeyik. Yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kandai adam bolgan? Onun denesi kandai bolgan? Iri kisi bolgan ba? Nemese denesi boyu alasa kisi bolgan ba? Kandai kisi bolgan? Biz sonu bilmemiz kerek qoy, ya? Sondıktan da Allah'ımız, biz Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin denesi, yani keyfi kandai bolgan? Onun sahabaları ol turalı kalay kabarlagan bolsa, sodan bile alamız. Anas ibn Malik деген кішкентай кезінен пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламға 10 жылдан астам қызмет жасаған сахаба болған. Сол Анас ибн Малик былай деп хабарлаған екен. Аллаһ елшісінің жүзі ақ болатын және ол нұрлы болатын. Ал оның денесінен шыққан тердің олар неге құсайтын дейді? Әнжуге құсайтын дейді. Яғни сондай әдем болатын. Ол жүрген кезде
кішкене солға және кішкене оңға азда қисайып, яғни кішкене қисайып жүретін дейді. Және мен дейді, анасы айтады. Ешқашан өмірімде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның алақанынан жұмсақ не жібекті, не әдемі мата болады, өз матаны ұстамағанмын дейді. Не қыжымыны ұстамағанмын дейді. Яғни біз білеміз, жібек қандай жұмсақ болады, дұрыс па? Қыжым деген мата қандай жұмсақ болады, дұрыс па? Міне Анас радиаллаху анху, Аллаху разы болсын, мен дейді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның алақанынан жұмсақ не жібек, не қыжымы матасын ұстамағанмын ешқашан дейді. Және мен дейді Аллах елшісінің саллаллаху алейхи уассаламның иісінен, денесінен шығатын иісінен ешқашан жақсырақ, ешқашан мисіктің де басқа да хош істердің иісін иіскеген емеспін дейді. Демек пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның денесінен шыққан иісі өте әдемі болған, өте жақсы болған. Тіпті сахабалар пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам ұйықтап жатқан кезде оның денесінен тер шығады ғой, сол терді жинап алатын болған ыдысқа. Сөйтіп сонымен өздерінің денесіне әтір ретінде жағатын болған. Өйткені пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның терінің иісі әдемі болған, оған қоса ол берекелі болған. Басқа адамдардан өйтіп істеуге болмайды. Береке тек пайғамбардың денесінен ғана шығады, басқа адамның денесінен шықпайды. Ал енді оның бойы қандай болған? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның бойы Әл-Бара ибн Азиб деген сахаба, Аллаһтың елшісі саллаллаху алейхи уассалам орта бойлы болатын деген. Яғни өте бойы ұзын да емес, өте қысқа да емес, аласа да емес. Оның иықтары кең болады. Яғни иықсыз болмайтын пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам иықты кісі болған. Демек, адамның иықты болуы неге нұсқайды? Яғни ол күшті кісі болған. Бір науқас, ауру адам сияқты болмаған. Ол орта бойлы, иығы кең, үлкен болған. Ал оның шаштары мынау құлағының сырғалықтарына дейін түсіп тұратын болған. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам тағы бір хадистерде келеді. Жастау кезінде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның шашының ұзындығы неге дейін түсетін болған? Иықтарына дейін түсетін болған. Және тағы бір хадистерде келеді, не? Құлағының сырғалықтарына дейін түсетін болған. Ал ол кейіннен, жасы үлкейгеннен кейін ол шашын не істейтін болған? Алып тастайтын болған, қырып алып тастайтын болған. Бірде дейді, мен бұл Бара ибн Азибтің хадисінде ол не деп айтып жатыр? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның шашы оның құлағының сырғалығына дейін түсетін болған дейді. Бірде дейді Бара ибн Азиб, мен дейді оны қызыл киім киіп тұрғанын көрдім дейді. Және мен одан әдемі еш нәрсені және ешкімді көрген емеспін дейді. Ал енді сүйікті пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның жүзі қандай болған? Бұл туралы Каб ибн Малик деген атақты сахаба, мен пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламды кездестір болған сәлем бергеннен кейін оның жүзі қуаныштан нұрланып тұратын дейді. Аллаһтың елшісі саллаллаху алейхи уассаламды бір нәрсе қуантатын болса, онда оның жүзі нұрланып жарқырайтын және ол айдың бір бөлігіне ұқсайтын дейді. Және біз оның қуанғанын оның жүзінен танитынбыз дейді. Яғни ол қуанған кезде жүзі нұрланатын. Өзі әдемі кісі болған, өте әдемі кісі болған. Ал қуанған кезде одан сайын оның жүзі айдай нұрланатындай өте әдемі болған. Әл-Бара деген сахабадан әлгі пайғамбарымыздың бойы туралы айтқан. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның жүзі жарқырап тұрады болған деп айтады ғой. Сол жарқырағаны қылыштың, яғни темірдің жалтырағандай болды ма дейді? Деп сұраған сұрақ. Сонда Бара ибн Азиб
Жоқ дейді. Оның жарқырағаны айдың жарқырағандай еді дейді. Яғни қылыштың, темірдің жарқырағаны қандай болады? Суық болады. Көзге ұнамсыз болады. Одан бір суық тартпайтын жарқырау шығып тұрады. Дұрыс па? Темірден. Ал айдан қандай нұр төгіліп тұрады? Жарық, әдемі, жылы, адамның көзін қуантатын. Не пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның жүзі дәл сондай жарқырайтын болған екен. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның шашы туралы Анас ибн Малик атты сахаба пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның қолдары үлкен болатын дейді. Жалпақ қолдар болатын дейді. Және мен одан кейін ол сияқты ешкімді көрген емеспін. Яғни ешкім сондай көрікті адамды, сондай сұлу адамды көрген емеспін дейді. Және оның шаштары не болатын? Бұйра болатын. Бірақ бұйра болғанда мынау африкалықтардың бұйралықтары қатты бұйра болады ғой, ондай бұйра болмаған дейді. Және мынау азиялықтар біздің шаштарымыз сияқты тікте болмаған. Соның ортасында бұйралау болған. Түсінді ме? Қатты бұйра да болмаған. Және тік те болмаған. Иә, біздің шаштарымыз сияқты. Оның шаштары пюралау болған және өте әдемі болған. Ал енді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның көзі қандай болған? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның өзі нендей көрікті болатын болса, өзі нендей сұлу болатын болса, оның көзі де сондай сұлу болатын болған. Сондай нұрлы болатын болған. Жабир ибн Самура деген сахаба Аллаһтың елшісінің аузы кішкентай емес еді дейді. Үлкендеу болатын дейді. Оның көздерінде азғантай ғана қызыл болатын дейді. Яғни көз адамның көзінде бір азғантай қызыл жиектер болады ғой. Иә, қызылдау рең. Міне пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның көзінің ағында да сондай қызылдау рең болатын дейді. Және оның табандарында ет аз болатын дейді. Яғни табаны жалпақ, семіз табан болмаған, түсінді ма? Майлы табан болмаған, табаны етсіз, аз, ет аз болған табанда дейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның денесінен шығатын тердің иісі Анас ибн Маліктің хадисінде келеді. Анас ибн Маліктің анасы Ум Сулайм деген сахаба болған. Сол анасы Анас кішкентай кезде пайғамбарға алып келеді. Я Расулуллах дейді. Мынау Анас дейді. Кішкентай бала. Онда. Сонда қанша сендер қаншадасыңдар қазір? Онда. Онда. Мынау сізге қызмет етсінші дейді. Бұған дұға етіңіз дейді. Сол кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам оған дұға етеді. Аллахым оған мал мүлкіне, өміріне береке бер. Міне содан кейін Анас өте ұзақ өмір сүреді. Және оның бала шағасына береке тілейді, ұрпақтарына. Оның ұрпақтарының саны соншалықты көп болады. Балалары, немерелері тіпті ол олардың саны қанша екендігін білмейді. Яғни оған қызы айтып отыратын болған қартайған шақта. Өте ұзақ өмір сүрген Анас ибн Малик. Сол қызы оған айтатын болған. Қазір сізде осынша немереңіз бар, осынша шөбереңіз бар деп бәрін санап беріп айтатын болған. Демек соншалықты көп болған. Түсінді ме? Мал мүлкінде де өте көп берекесі болған. Сол Анас ибн Малик бірде енді бала кезінде бізге пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам біздің үйімізге келді де ұйықтады дейді күндіз. Пайғамбарымыз күндіз қайлауля жасайтын, ұйықтайтын. Сол ұйықтаған кезде ол кішкене терледі дейді. Сонда менің ана, яғни Ум Сулайм оған келді де, яғни кішкентай ғана несі бар еді қолында, ыдысы бар еді. Сол ыдысқа немен кішкентай таяқшамен жаңа терді, оның денесінен шыққан терін жинай бастады деді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам оянып кетіп, уа Ум Сулайм, не істеп жатсың деді. Сонда ол, бұл сіздің денеңізден шыққан тер, біз оны өзіміздің мисіктерімізге қосамыз. Өйткені ол өте жұпар иісті әтір деп айтты дейді. Ал енді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның арқасында оның екі жауырының ортасында пайғамбарлықтың мөрі болатын. Ол мөр кішкентай ғана көгершіннің жұмыртқасы сияқты мынандай
kal болатын. Оның сыртында, қалдың сыртында 3-4 не болатын? Талшық, шаш болатын. Міне сол мөр ол пайғамбарлықтың мөрі еді. Джабир ибн Самура мен оның жауырында көгершіннің жұмыртқасындай мөрді көрдім. Яғни оның кейпі, яғни бейнесі оның денесіне ұқсайтын дейді. Түсінді ме? Яғни қал сияқты, бірақ қалдың кейпі бейнесі адамның суретінде. Енді ұзынша келген, түсінді ме? Деп айтады. Міне пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саламның осындай біз керемет көркем сипаттарымен таныстық. Аса жоғары Раббымыздан бізді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саламды жақсы тануымызды және сол біздің оны тануымыз біздің оған деген махаббатымыздың артуына себеп болуын сұраймыз. Және біз сол махаббатымыз арқылы оған ұқсауға тырысуымызды нәсіп етуін сұраймыз. Және сөйтіп пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саламның ізінен ілесетін оның үмметі болып қиямет күні онымен бірге жәннаттың фирдаус бақтарында етуін нәсіп етуін сұраймыз. Субханака аллахумма ва бихамдик, ашхаду ан ла илаха илля анта, астағфирука ва атубу илайк.